Жеке кәсіпте тұрақты табысқа жету көзін таптың ба? Ол туралы ешкімге тіс жарма. Бұл бизнестің бірінші қағидасы. Әрине, ісің алға басып жатса, ол туралы айғайлап айтпауға болады. Бірақ әп-сәтте сүрініп жығылып, аяқтан тұруға шамаңыз болмай. Алдыңызда жалын, артыңызда құс тұрса, онда жай айқай емес, жан айқайыңызды естіртпеуден басқа амалыңыз қалмайды. Бүгін біз сіздерге көп қабатты үйдің жертөлелерінде кәсіп ашамын деп, басы дауға қалғандардың мәселесі туралы баяндамақпыз. Бүгінде кез келген шаһардағы тұрғын үйдің жертөлесі шағын және орта бизнестің нағыз бәсекелестік ортасына айналған. Бірі ондағы алаңды сатып алса, енді бірі жалдап бағытына қарай әртүрлі бизнес бастаған. Дүкен, дәмхана, шаштараз, баспахана, шеберхана. Тізе берсең соңына жетпейсің. Кәсібін дөңгелетіп бірінің айы оңынан туып жатса, бірі керісінше сол нәсібінен айырылып қалуға шақ қалып, шақшадай басы шарадай болып отыр. Солардың бірі Айгүл Малгелдинова. Ол 2007 жылы Астанадағы тұрғын үйлердің бірінің астынан бөлме жалдап, сән салонын ашқан. Аталмыш үй әлеуметтік маңызы бар жандарға арналып салынған. Мемлекеттік қызметкерлерге арналған нысанның иесі де Астана әкімдігі болған. Енді жергілікті билік тұрғын үйді басқаруды Астана әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына беріпті. Я платила 82 тысячи, вот последний год, скажем так, 17-й год. Мен соңғы 2016-2017 жылдары 82 мыңнан төлегенмін. Қазір әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы жалға алу бағасын бірден 200%-ға көтерді. Енді мен шаршы метріне 3 мың, ол дегеніміз айына 210 мың төлеуім керек. Мәселе тізгінін өз қолына алған корпорация басшылығы жалға беру ақысын бірақ күнді не себепті өсірді, нендей жағдай түрткі болды, оның жай жапсарын ұлттық компания кәсіпкерлерге өздерінше түсіндірген. Они основанием приводят то, что они мониторили сегодня. Олардың айтып отырған себебі, олар Астана қаласындағы жер төлелердің жалға беру бағасын мониторлаған. Нарықтағы бағаны өлшей келе осылай өсірдік дейді. Әкімдік өздерімен келісімді үзуге үгіттегенде ешқандай баға өсімі болмайды деп сендірген болатын. Біз соған сеніп келісімді үзген едік. Бұрынғы келісім үзілген, ал әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясымен жаңа шарт жасалмапты. Енді бұл әкімшіліктің мәселесі емес дегенді алға тартқан корпорация өкілдері кәсіпкерлерге енді бізбен мәмілеге келулерін керек дейді. Бірақ Айгүл Малгелдинова болса, жалға алу ақысының көтерілгеніне келіспек емес. Өйткені кәсіпкер бар ақшасын жиып теріп жалға алған жерінің жөндеу жұмысына 15 миллион теңгедей қаражат жұмсап қойған. Сөйтіп барлық тексерулерден сүрінбей өткен. Ісім адал, арым таза дейді. Ал кәсіпкерлік корпорациясы заңды негізге алып, мұндағы бөлмелерге ешкімде жайдан жай иелік ете алмайды дейді. Не должно быть такого, что кто-то взял помещение в аренду, считать это своим. Ешкімде бір жерді жалға алып, артынан оны өзінің меншігі деп санамау керек. Талап барлығына бірдей болуы тиіс. Ал оның жөндеу жұмыстары мен басқасына шығындаған ақшасы ол өз алдына, ол өз үшін істеді. Ол жерден пайда тапты. Барлығы қарапайым тұрды. Саған жалға жер берушінің талабымен келіспейсің бе? Немесе көтерілген бағаны төлеп, іс жүргізуге шама шарқың жоқ па? Онда орныңды босат, себебі ол жерден дәметкендердің қарасы көп. Былайша айтсақ, кеме келсе қайық судан шығады. Бұл бар болғаны бизнес қана. На сегодняшний день у нас огромное количество заявок. Я точно цифру скажу, порядка 183. Бүгінгі таңда ол жер төлелерді жалға алуға 183 кәсіпкер ниет білдіруде. Олар біздің қойған талабымызбен, біздің бекіткен бағамызбен келісіп отыр. Оның үстіне біздің қойған бағамыз нарықтағы бағадан 30-40%-ға аз. Жалпы іс бастаймын дегенге елімізде барлық жағдай жасалған. Бұл даму қорының да басты міндеті. Ең басты мәселе бізде шағын және орта бизнес көтеру. Сонымен қатар микрофинансирование, микроқаржыландыруға көп көңіл бөлеміз, микро кәсіпорындармен жұмыс жасаймыз. Ең басты мақсат осы.
Елдегі бизнесті қолдау орталықтары шағын кәсіпкерлікті демейтінін ауыз толтырып айтқанымен, шын мәнінде олай емес дейді кәсіпкерлер. Предприниматели, они идут, это активные люди. И их за это наказывают, наказывают постоянно. Политика такая экономическая, внутренняя, что вот согласно этой политике, вот мы не выживаем. Қалалы жерлерде көп қабатты тұрғын үйлердегі халық жер төлелерді тегіннен тегін емденіп те жатады. Ал енді бірі сатып, не жалдап алып кәсіп ашады. Жалпы бұл орындар кімге тиесілі? Қандай жағдайда оны толығымен меншікке алуға болады деген сұрақ еріксіз туындайды. Ақ қарасын ажыратып берсін деп заңгерлерге жүгіндік. Ескі үйлердегі подвальный помещение дейміз ғой, ондай болатын болса, ол қазір енді әрбір сол үйдің тұрғынының меншігіне айналған. Кондоминиум дейміз ғой, ортақ меншік. Ал енді қазіргі жаңа дан салынып жатқан ғимараттарға келетін болсақ, олар енді әлгі салушы мекемелердің иелігінде болады. Себебі олар салып жатқан кезде квадратын есептеп, сол коммерциялық тұрғыда сатады. Ары қарай ол өзін заңдастырып, толығымен құжатын заңдастырғаннан кейін оны кімге қалай береді, енді оны өзі шешеді. Әкімдікпен келісім шартты бұзып, бірақ әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясымен жаңа шарт жасауға көнбей отырған жалғыз Айгүл Малгелдинова емес. Барлығы 80-ге тарта орын әкімдіктен кәсіпкерлік корпорациясына өткен. 40-қа жуық кәсіпкердің қымбаттаған құнға бірі келісіп, корпорацияның жаңа шартына қол қойса, бірі кәсібін жауып тастаған. Ал әкімшілікпен шарты бұзылып, бірақ жаңа органның жаңа құжатына қол қоймай, не ары, не бері емес. Екі ортада қалық бойған 5 кәсіпкер бар. Олар өз құқықтарын қорғау үшін жұмыс тобын құрған. Около 40 человек вложились. Не я одна лохушка, не я одна дура. 40. 40-қа тарта кәсіпкер іс бастағанбыз. Аузы күйген жалғыз мен емеспін. Мен осы жердің жөндеуіне ғана 30 мың доллар жұмсадым. Тас қараңғы жерді коммерциялық орынға өзім айналдырдым. Енді мен әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясымен қайтадан шарт жасап, өзім жасаған орынды қайтадан жалға алуым керек пе? Олар бізге 2014 жылы бұл орынды жекешелендіріп аласыңдар деген болатын. Ол уәде қайда? Еліміздің тұрғын үйге қатысты заңында, егер де белгілі бір жерді жалға алушы тұлға ешқандай заң бұзушылық жасамаса, ол жерге коммуникациялық жүйеден бастап, өзге де жөндеу жұмыстарын жүргізсе, ол аумақ 7 жыл көлемінде жекешелендірілуі керек, немесе жер иесімен келісім шартты бұзуы тиіс деп жазылған. Дегенмен қамшының екі ұшы бар сияқты, заңның да өз ерекшеліктері бар. Было принято решение, что в обязательном порядке включить право выкупа. Біз комиссия отырысында ол жерді жекешелендіруге кәсіпкердің құқығы бар деп шештік. Ол үшін сол жердің иесімен келісім шартын заңды түрде жасау тиіс. Бірақ ол кәсіпкерлер қазір әкімдікпен шарты үзілген, ал бізбен келісім шарт жасамай отыр. Ал жекешелендірудің нақты мерзімін бекіткен жоқпыз. Вы можете что хотите, кому хотите отдавать, но ограничения будут стоять. То есть сіз кімге не берсеңіз де өзіңіз білесіз, бірақ шектеулер болады. Мысалы, егер сіз бір жерді жалға беріп, артынан оны жекешелендіргіңіз келсе, барлығы ол жердің иесіне байланысты. Келісімді қысқа мерзімге, ұзақ мерзімге, немесе тіпті мерзімін көрсетпеуге де болады. Жұмыс тобын құрған 5 кәсіпкердің бірі не келісімге қол қоясың, не жерді босатасың деген талаптардан, аса жиілеп кеткен тексерістерден жүйкесімен жүрегі сыр беріп ауруханаға да түскен. Оны кәсіпкерлердің әріптестері баяндап берді. Қалғандарының да жайы мәз емес. Жена у меня главный бухгалтер, она все отнекте считает. Менің әйелім бухгалтер, ол бәрін есептеп отырады. Ол біздің құрдымға кетіп жатқанымызды айтты. Мен қазір тұтынушыларды жоғалтпас үшін нанды сөтті сатып алған бағамен қайта сатамын. Сатушылар мен жұмысшыларды қызметтен босатып орнына өзім балашағам істеудеміз. Ол аз болғандай аренда құнын 4 есеге өсірмек. Ойлаңызшы, 4 есе. Немесе менің терім мен еңбегім тамған жерді өзге біреуге береміз деп бопсалайды. Не істерімді білмеймін. Бармаған жер баспаған табалдырығы таусылған кәсіпкерлер біздің ісімізді мемлекеттік органдар заң жүзінде дұрыс деп санаса да, біздің сөзімізді сөйлеп әкімдікке қарсы шығуға батылдары бармайды дейді. Енді соңғы үміттерін елбасыдан күткен іскер топ өкілдері президентке ашық хат жолдаған. Ал ақордадан жауап келмесе, кәсібімізді жабудан басқа амал жоқ дейді бизнесмендер. Ал жер төлені жөндеуге алған миллиондаған несие кәсіпкерлердің мойнында қала бермек.
біз тарқатқан тақырып бір жағдай ғана. Осы сияқты тіпті бұған ұқсамайтын да жайттар аз емес. Қала деген қалың орман, мұнда тек мықтылардың ғана тынысы кең. Ал жер төлеулерге қатысты даудамайлардың жыры бір күнде бітпесі анық. Қалай айтқан менде, бұл мәселе майшам алып қарауды талап етері сөзсіз.